Командамызбен, жанұямызбен тегін саяхаттанып жүрміз. 3 ай сайын бізге компания осындай мүмкіндікті сыйлап отыр. Сондықтан әрқайсыларыңыздың, даже әлі тіркелмеген адамның да мүмкіндігі бар осылай тегін саяхатқа, шетелге шығып ол демалуына, даже семьясын да әкелуге болады. Сондықтан еңбектенуге ерінбеңіздер, қорықпаңыздар. Бастысы, бұның барлығы шындық, өзіңіз көріп тұрғандай, тек қана іс әрекеттен, іс әрекеттен, сіздің іс әрекетіңізге байланысты нәтижесін сіз көресіздер. Marine Health компаниясында өте үлкен мүмкіндіктер бар, жеті табыс түрі бар: тегін саяхат, автобонус и квартирный бонус. Представляете, и миллиондаған ақша, 20 миллион. Мысалы, менің өзімнің табысым қазіргі таңда 20 миллион. Кім ойлапты, иә, үйде отырып, төрт баламен осындай табыс тауып, еще тегін саяхатпен, және де еще жалғыз емес, бүкіл жанұямды алып келіп. Сондықтан осындай мүмкіндік сіздерге жұғысты болсын.